Владимир Денисов өмірінің соңғы 15 жылын осы интернатта өткізген. Ақыл есі дұрыс, тек аяғы сал болып қалған азамат үнемі басшылықтың дөрекілігін, зейнетақыларын тартып алатынын, азық-түлікті жарытпайтындарын ашық айтқан. Тіпті интернатты жоғарыдан бақылайтын әлеуметтік бағдарламалар басқармасына арызданып, бұндағы сорақылықтарды әшкерлеуге септігін тигізген. Нәтижесінде бұрынғы басшы Назипа Оспанованы былықтар үшін прокуратура жазда жұмыстан қуды, бірақ мүгедектер бастықтың сыбайластары қалып қойды деп шырқыраған. Ортада 3 ай өтпей жатып, әділеттілік үшін күрескен Денисов аяқ асты жұмбақ жағдайда қаза тапты. Қылмыскердің жанынан бірнеше жаңағы упаковка, жаңағы дәрілердің ішілгенін көрді, дәріні, содан кейін бос шөлмектер табылды, арақтан бір шөлмек толық тұр екен. Соны біздің ойымыз бойынша арақ ішкен. Санат Ақубаевтың бұл интернатқа бас дәрігер болып тағайындалғанына небәрі бір ай. Ол бірден жедел жәрдем шақыртып, істің анық қанығын анықтау мақсатында ауруханалардың біріне жеткізе Денисовті. Бірақ медиктер ақсақалды ажалдан арашалай алмады. Жедел жәрдем орталығының дәрігерлері, интернат медбикелері жалған сөйлейді. Денисовтың қанынан арақ анықталмады деп отыр. Алкоголя в крови нет отрицательно. Был доставлен в крайне тяжелом состоянии с явлениями, ну как бы острого отравления медикаментами трамадола и сомнола. Он относится к группе, скажем так, наркотических веществ. Қарапайым дәрігерлердің бұндай тұжырымы қаза төңірегіндегі күдікті қоюландыра түсті. Трамадол мен сабнолда психотроптық препарат, екеуін қосып қолдану аса қауіпті дейді мамандар. 15 жыл ауырған Денисовтың мұндайды білмеуі мүмкін емес. Оның үстіне арақ туралы әңгіме тағы бар. Сондықтан шұғыл түрде марқұмның ағзасына сараптама жасалды. Сот сараптамасында ағзадан ешқандай спирттік ішімдік таппай, қастандық болуы мүмкін деген тұжырымға мойын бұрды. Ал ажалға себеп болған қандай дәрі және Денисов қанына ажалды мөлшердің қалай тап болған тура 5 күннен кейін анық болады. Медициналық дәрілерден уланған деп предварительный диагноз қойып тұрмыз. Қорытынды осылай. Бірақ мен қайталайын, сол дәрілерге қандай показания болған, көрсетілген бе, сол дәрілер жоқ па, соны бәрін анықтаймыз. А өз ішті ма, өз ішпеді ма, оны тергеу орнында нелер өздері анықтайды. Қастандық туралы ойды қоюландыратын тағы бір мәселе осы интернаттағы Қайрат Сәрсенбаевқа қатысты оқиға. Асханадан азық-түлік ұрлаған аспаздарды ұстап берген 20 жастағы жігітті Гүлғайша Қалтаева деген медбике жақтастарымен бірігіп, жүйке дертіне шалдыққандар ортасына тығып тастамақ болады. Қайрат Оспанованың орнына кетуіне себепкер болғандардың, оның командасына қарсы күрескендердің бәрінің өміріне қатер төнді деп Бостандық ауданының ішкі істер басқармасына, прокуратурасына арыз түсірді. Қойғаса қатайымнан и екі санитамен екі байнөрге соғыны. Соны мені қамай деді. Мен не үшін дегенім, анау сен боқтаватшы боқтава деп. Мен айтым ғой деп боқтаған сөз болған жоқ. Мен істесе деген ұқым айнап кетіп қалдым деген. Жоқ, сені қазір қамаймыз деп жіппен түртеу келді. Сосын ана мені қолға алған түссеп болай. Дәрі саламыз, укол саламыз, успокаивать ету керек деп. Мен алып кетейін деді. Интернат төңірегінде бұндай сұмдық ойлардың туындауына бір жыл ішінде 42 адамның қаза тауы себепкер. Көбін ешқандай сараптамасыз туыстарына ескертпестен интернат қызметкерлері көміп тастаған. Оның үстіне мүгедектердің зейнетақысын өздері иемденіп келген дегенде дерек бар. Қазір қылмыстық іс жан-жақты тексерілуде. Денисов келмеске кетті. Ал ұрлық жөніндегі жалғыз куәгер Қайратты әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басқа интернатқа ауыстырып, сот өткенше күзет тағайындатады. Мен өзім осы жерде өмір қорқатын болдым. Өмір қорқатын болдым. Сен соған ұрағандардың бәрін көріп, сен біреуге айтып қоясың, сен біреуге не айтып қоясың деп соған тиіседі. Соны 2 жыл соны сыдап қоятын. Шынар Сағындықова, Жәнібек Беймағанбетов, Алматы телеарнасы.